он келі тұз беріп тұр. Неге оған шекер бермейді, неге сұйық май бермейді? Ал ана складта сұйық май да, оны да неде толып тұр. Бәрі толып тұр, бермей отыр. Он, я, жарар, рахмет берді дейік. Оған шүкіршілік етейік. Ал сұйық май шекерді мен тұзбен шай ішпейтін шығармын. Балашаға тұзбен шай ішпейтін шығар. Қызылордадан келген тегін тұз халықтың ашу ызасын туғызды. Бұл әйелдер онымен макаронға да тойдық дейді. Ет, сүт, май тіпті тосап сұрайды. Адам басына кешегіде келгенде, осы жерге келгенде 2 килограмм не берді? Тұз берді, 2 келі картоп, жуалар деген адам жейтінеміз даже. Шыры батыр, соны берді. Сосын 2 келі рожки берді, 5 келі шемешкі май. Өзім жыларман болып сұрап алдым оны да іштегілерін. Қызылордадан келмегенде өлген екенсіңдер деген сөз естідік маны. Ол деген мысалға халыққа халық беріп жатыр ғой, үкімет емес. Мен 5 баламен үстінде енем бар, инвалид баламен отыр тем болу. Үйімді кеше Қызылай қоғамының адамдары келіп аварийный состояние тұрма деп кетті. Мен қайыққа барамын, 5 баламен квартира алмайды мені. Кеше болды босат деді. 30 мың бердім, ол не керек маған? Азық түлікті үлестіріп отырғандар көмек алудың тәртібі бар дейді. Тауар тек тізім бойынша беріледі. Өйткені зардап шегушімін деп жалған айтып тамақ алып кеткендер болған. Қапшық-қапшық азықты бір емес, бірнеше рет әкеткендері бар. Саяжайдың нелері бар ғой? Төлемдері. Солар келеді, тізім алып келеді, иә? Тізім алып келгенде неше адам? Сол адам бойынша санаймыз. 5 келі күріш, 5 келі жаңағы оны бар, 5 литр сұйық майы бар, 2 келі несі бар, тоз бар. Сон бәрін соған бөліп береміз. Ол өзі алып кетеді, сояқтан бөліп беріп жатыр. Тек мінекей бір саяжайдың адамдар қалғанына түске дейін де тараттық, түстен кейін де ондай ештеңе болған жоқ. Батыс сауда орталығындағы қоймаға жан жақтан барлығы 60 тонна гуманитарлық жүк жеткізілген. Өткен аптадан бері тасқыннан зардап шеккен тұрғындарға таратылып жатыр. Қалған тауар осы аптаның соңына дейін үлестіріліп болуы керек. Қалған азық түлдің саны саналып тұр. Комиссия келіп, акимат, үкіметтің кісілері оны санап шығады бүгін. Ертеңгісінен бастап, олар бүкіл зардап шеккен коллективтің саны оны бөледі, санына бөледі. Сосын сол садовой коллективтердің басқармаларына хабарлайды. Олар мынаққа келіп тізімдерін қалдырып жатыр. Сот ұялы телефондармен оларға хабарлаймыз. Сосын жүк таситын машинамен, жеңіл машинамен бәрін алып кетеді. Халықтың сондай-ақ киімге де көңілі толмады. Бір бөлмеде шашылып жатқан киім кешекті ешкім қажет етпеді. Қарапайым халықтың киімі жетеді, онсыз да бәріміз киімге үй салмаймыз. Бізге киім емес, ақшалар үйлі көмек берсін, продуктсын ден дұрыс қылып берсін. Бізге мынадай барақлау керек емес, көрінгеннен қалған киім. Бере ма, анда тұрған складта тұрған новый киімдерді, новый пастельдер берсін. Гүлвира Сейтянова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.